Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен, өздеріңізбен бірге маңызды мәселе тікелей эфирі. Қазақ бейбіт сүйгіш және қонақжай халық. Сондай-ақ халқымыздың мерейін асақтатып тұрған тағы бір ерекшелігі ол әлбетте тектілігі. Сонымен тектілік дегеніміз не? Ата-бабаларымыз оны қалай сақтаған? Тектіліктің байлап тұратын темір қазықтары қандай? Тексіздіктен қалай құтыламыз? Мінекей бүгінгі маңызды мәселеде осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Ал эфирімізге шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек, Алматы қаласы Қалқаман екі мешітінің бас имамы Саттарқұлы Сәтиұлы және техника ғылымының докторы профессор Бағдат Телтаев ағамыз студияға қош келдіңіздер. Ал біз сұхбатымызды бастайық. Саттарқұлы аға, алғашқы сұрақ өзіңізге: тектілік дегеніміз не? Оны қалай түсінеміз? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламийн. Уссалату уссаламу аля сайдина Мухаммадин ва алихи ва асхаби ажмаин. Амма бад, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Жалпы тектілік дегеніміз бұл адамның жақсы, адам баласына берілетін жақсы сипаттың бір түрі. Бұл мен өз жеке пікірім, тектілік екі нәрседен құралады деймін. Бірінші, Алла Тағала Құран арқылы, шариғат арқылы берген біздің ұлық пайғамбарымыз сүннет арқылы берген тәрбиені бойға сіңіру. Екінші, ата-бабамыздан келе жатқан бір жақсы әдет ғұрыпты бойға сіңіріп, бүкіл өмірінде соған рухани азық қылу. Қандай жағдайда болмасын, осы екі нәрсе мен тектілік деп ойлаймын. Бірінші имандық, екінші ата-бабамыздың ізгі қасиеттері. Осы екеуінің жиынтығы айналып келгенде тектілік болып табылады. Ал енді жалпы тектілік дегеніміз қай уақытта қолданғанда адамға, адам баласына жақсы жағынан қолданылатын нәрсе, жақсы сипат беретін бір сөз тіркесі деп айтуға болады. Адамның бүкіл жақсы қасиеттерін жиынтығы деп айтса да болады. Жиынтығы көрсететін бір ауыз сөз. Өте жақсы. Бағдат аға, осы тектілікті кейде мансаппен немесе байлықпен байлап жатады. Осы тұжырым дұрыс па, әлде қате ме? Меніңше бұл қоғамдағы қате пікір. Жаңағы алдындағы мына Саттархан аға айтып кеткендей, мынау тектілік туралы ұғымның бәрі еліміздегі, халқымыздағы, азаматтардың көкейіндегі бәрі мынау ізгі қасиеттерменен, адами қасиеттердің жоғарғы көрінісіменен, мынау жоғарғы білімділікпенен, керемет көркем әдеппенен, мынау отан сүйгіштікпенен, мынау отанына, туған жері үшін, мынау ұрпағы үшін, бүкіл халқы үшін жанын пида етуге дейінгі бару сондай ерліктерменен, кіл жақсы қасиеттермен байланысты осы тектілік айтылады. Ал енді керісінше, осы қасиеттерге керісінше әдепсіздікпенен, жаман қылықтармен танылса, ондайды тексіз деп қазақ сонау жеті атасына дейін жаңағы лағынет айтқан. Бұл жаман, бұл керісінше нашар пікір. Сондықтан мына қазақтағы тектілік деген дүние киелі ғұм, тамыры тереңде және тек қана жақсы қасиеттермен, әдептермен, ұғымдармен байланыстырылып айтылады. Тектіліктің бір сипаты көркем мінез дейді ғой аға. Осыған бір тоқталып өтесіз бе? Енді жалпы Аллах Тағала Құран Кәрімде аузубиллахи минаш-шайтанир ражим ва лақад каррамна бани адама депті. Яғни мен Алла Тағала айтады, бүкіл жаратылысымның ішіндегі ең көркемі артығы қып адам баласын жараттым дейді. Сонда адам баласы несі мен көркем болады? Яғни ең жаратылыстың абзалы болады. Ақылмен, ұятпен, біліммен, мынау киім кию мәселесі барлық жағын бұл қамтиды. Енді тағы бір аятта айтады, аузубиллахи минаш-шайтанир ражим. Лақад халақнал инсана фи ахсани тақвим. Мен адам баласын ең көркем сипатта жараттым дейді. Міне осының бәрін жиынтығын алып келгенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Яғни жаңағы сіз айтып отқан көркем мінез туралы бірнеше Құранның аяттары, бірнеше пайғамбарымыздың хадистері бар. Адам баласында бұл тектіліктің негізі бар, осы көркем мінезге келіп тіреледі. Бұл сабырлы болу, кешірімді болу, Алла Тағаланың дұға тілеп тілеу, қайырымды болу, бұл көркем мінездің бірнеше сипаттары бар. Пайғамбар алейхиссалам хайрукум ахсанукум хулукан деген, яғни сіздердің ішінде ең жақсыларыңыз көркем мінез деп. Бұл жалпы тектілік деген сөздің бір түбі шариғатта осы көркем мінезге барып тіреледі негізі, иншалла. Өте жақсы айттыңыз. Тектілік, көркем мінез дейміз, жомарттық дейміз, кішіпейілдік дейміз, жалпы адам бойындағы барлық жақсы қасиеттер ғой аға. Осы ретте сізден сұрағымыз келгені, ата бабаларымыз тектілікті қалай ұстанды? Тек қана сөз жүзінде емес, іс жүзінде қалай көрсетті аға? Соны бір-екі мысал келтіріп отырсаңыз. Мен енді бұл сұрақта жауап берердің алдында бір сәл тереңірек қозғайын деп отырмын мәселені. Мына өзімізге белгілі қазақ тарихында Өтей бойдақ деген үлкен дәрігер, шипагер адам өткен.
Шипагерлік баян деген кітабы қазір шығып осы қазақтың қолында бар. Ол кісі атақты Жәнібек қан менен қатар өмір сүрген. Бір күні Жәнібек қан келіп Өтей бойдақ Тілеуқабылынан айтыңызшы, осы мынау аурудың ішіндегі ең мынау қиыны қандай ауру деп. Бұл тұқым қуалайтын ауру деген. Осы ауруды онда алдын алуға бола ма депті? Болады депті. Не істеу керек депті қан? Сонда айтыпты. Жеті адаға дейін депті. Қаза алыспасын. Ғалымның айтқанына, дәрігердің айтқанына сенген Жәнібек қан жарлық шығарып, егер кімде кім жеті атасына дейін тамырласатын болса, қаза алысатын болса, өлім жазасы кесілсін деп жарлық шығарған. Одан кейін атақты Қазақ даласының мынау заңдар жиынтығы болған жеті жарғының өзінде осындай қылмыс жасалатын болса, осындай амал жасалатын болса, не өлім жазасына кесіледі, болмаса мынау халықтың үкімімен жазаланады деп осындай шешім шығарылған екен. Бұл нені көрсетеді? Бұл мына тектіліктен кетудің, әртүрлі әдепсіздіктің, әртүрлі мынау биологиялық жетіспеушіліктердің, ақылдың кемдігінің, мынау қоғамдағы мынау иманды әрекеттерге жатпайтын қылықтардың бәрі осы тексіздіктен шығады. Оның түбі осы мынау жеті атаға деген мына қыз алысып, қыз берісуден шығады деген қазақтың үлкен философиялық терең маңызы бар мынау ұғымынан кеп туған дүние. Сондықтан біздің қазақ сонау қазақ болғалы бері мынау тектілікке өте мән берген. Ең қатты бір жігіттің болмаса қыз баланың бір жақсы бір әдебіне амалына сүйсініп қаласына пай-пай шіркінай деп баяғы бір атасының бір жақсы аты шыққан аталарын атап текті жердің қызы ғой, тектінің ұрпағы ғой, асылдың сындығы тұлпардың тұяғы ғой деп жаңағы айтып жатады. Міне қазақтың тектілігінің бейне көрінісі және тектілікті қалай құрметтейтінің көрінісі. Шындығын айтатын болсақ, осы қазақтың қазақ болып қалуы, қазақтың бүгін мынау көк байрағы желбіреп бүкіл әлемге танылып отыруының бәрі, осының бәрі қазақтың тектілігінің арқасында. Аллаға шүкір, тектілігіміз баянды әрі мәңгілік болсын дейміз. Саттар құлаға енді айтып кетті ғой жаңағы, егер ата бабаларымыз молда болған, қажы болған, бай бағлан болған, елге дәулетті абыройлы кісі болған, өте ірі кісі болған деп айтамыз ғой текті кісілерді. Бірақ сол қасиеттерді айта отырып, ата бабаларында болған қасиет сол ұрпағында болмай жатса, бұл құр мақтанмен шектеліп қалмай ма? Енді кейде сіз жақсы мәселені қозғадыңыз. Кейде мен атам арғы атам қажылыққа барып кеп деп атады. Емесе пәлен деп арғы аталарын айтып атады. Дұрыс. Оның жақсы қасиеттерін, бір халыққа істеген жақсылығын айтуға хақылымыз. Әкеміз болыс болған, емесе осындай пәлен жылқайдаған деген сияқты әңгімелер айтады. Дүниенің бір өткінші дәрежесімен емес, бір сауапты, хайырлы істермен еске түсіріп айтуға болады. Бірақ өзіңіз білесіз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алланың сүйікті пайғамбары құлы Фатима анамызға өзінің: «Ей Фатима, сен мен пайғамбардың қызымын деме, маған сенбе, қиямет күнде әркім өзінің амалымен сұралады» деп. Демек пайғамбардың қызы екендігіңіз қиямет күні мені құтқара алмайды сені. Сен амалың болсын, Аллаға деген құлшылығың болсын депті. Демек бұл жерде біз ата бабамыздың ісіне, жақсылығына қатты, енді оны мақтан қылып жақсылығын айтуға хақылымыз. Бірақ өзіміздің амалымыз, соны қаншалықты сіңіре алдық, соны ары қарай қарай жалғастыра алдық, сол ата бабамыздың тектілігін іс жүзінде алып бара жатырмыз ба, сол жағына көбірек қарау керек. Ал жаңағы текті болды деп бәлен жыл ел басқарған, бәлен жыл ауданның бірінші хатшысы болған, мынау түгілен министр болған деген кішкене бұл дүниенің өткінші нәрсесі. Одан гөрі жаңағыдай жақсырақ жағын көбірек пайдаланса, жетім жесірге қарайласқан, емесе осындай мешіт салдырған, жол салдырған, осындай қылған, осындай қылған, қиыншылық жылдарда осындай сабырлық қылған деген сияқты, осы жағын көрек айтып дәріптеуге болады. Бірақ өзіміздің жасап жатқан жеке амалымызға да ісімізге де сол жақсы қасиетті қалай алып бардық, арттырдық па, дамыттық па, жалғастырдық па, осы жағын есеп беруіміз керек өзімізше. Өте жақсы. Мен осыған бір ой қосайын деп отырмын. Қазақтың тарихында өткен үлкен абыз Бұхар жырау Қалқаманұлы. Ей Абылай, Абылай, сен 11 жасыңда Үйсін Төле бидің қойын бағып жүрген, түйесін бағып жүргенде деп бастайды сөзі ірі өтімді. Мен дейді қазақтың жеті бірдей қанына кеңесші болдым, еңсегей бойлы ер есім қанның жолдасы едім дейді кейбір сөзінде. Сондай бір абыз. Сол Бұхар жыраудың атақты өлеңі бар, халық біледі, мәшһүр өлең. Мен қысқартып айтайын.
таудан тастан аққан таудан аққан тас бұлақ тасыса құяр теңізге. Қанша малды болса да бай қуанар егізге. Жаманнан жақсы туса да, жақсыдан жаман туса да тартпай қоймас негізге дейді. Қандай керемет. Мен қазақтың қандай кереметі. Қазақ тектіліктің бар екендігін. Қанша бір уақытша бір тәрбиенің ортаның әсерімен бір әдепсіздік танытып қойғанменен түбінде ол түзеліп тегіне тартатындығына кәміл сенген халық. Енді қосымша қара темірді қанша сүртсең де алтын болмайды дейді ғой енді. Жақсы қасиеті бар адам, иманы бар, қайырымы бар, текті адам қандай жағдайда өзін жақсылығын көрсетіп отырады. Ал енді жа тегінде бір енді Алла өзі кешін бір адамның тарихын жамандауға болмайды. Ал енді тегінде жақсылық жоқ адам әйтеуір бір жерде шығарып қояды бір нәрсесін. Бірақ енді айтып жатамыз ғой, ата-бабаларымыз текті болған, иманды болған, біраз сөзбен үлкен бір дауларды шешкен деп. Енді әлбетте әр қазақтың бойында сол ата-бабаларымыздан қалған бір жұрнақ бар. Тек соны дамыта білсек, ары қарай ол жақсы ғой. Тектімін деп мақтанбаса да, талай сауапты іске мұрындық болып жүрген кісілер көп аға. Осы тұрғыда қояр сұрағым, кез келген адам болашақ ұрпақ үшін өзі тектіліктің бастауы бола ала ма? Көрдіңіз бе? Бұл жерде енді әріден қозғайтын болсақ, мына біздің дінімізде, исламда пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам бір мәшһүр хадисі бар. Мына дейді, кез келген сәби нәресте дүниеге келгенде мұсылман болып келеді дейді. Одан кейін ол ата-анасының қандай тәрбие береді, ұстанған дініне бағытына байланысты сол тәрбиені алып, сол дінді ұстанады дейді. Көрдіңіз бе? Сонда жаңағы ірі осы тұрғыдан қарағанда жақсы амалдар жасап жүрген азаматтар, мысалы намаз оқымаса да, иә, мысалы бір ақыл айтып жүрмесе де, ешкімге де тіпті жаңағы көзге түспей көптеген мықты-мықты ірі амалдар жасап жүрген азаматтар бар. Кейде мен ойлаймын, осы кісілердің жаңағы тегін бітіп қазатын болса, тектіліктің шығады түбінде. Көрдіңіз ба? Жақсы тектілік. Жалпы менің өзімнің көзқарасым, бірінші адамның мынау қоғамдағы орны, имандылығының бірінші бұл тегінен біріледі. Екінші өзінің жаңағы алған тәрбиесі ортасында көп әсер етеді деп. Осы тұрғыдан жаңағы сұраққа жауап беретін болса, нақтылап. Мынау адамға Алла Тағала бір хидаят беріп, бір жасқа келгенде ақыл беріп, сана беріп, ойпырмай енді осы күннен бастап мен иманға келейін. Осы күннен бастап мына менен тараған ұрпақ менен қандай бүгін тәрбие алып жатыр. Ал енді маған ертең мен осы күннен бастап түзелейін, менің ұрпағым да түзелсін. Осы менен бастап қанымыз тазалансын. Бірнеше ұрпақ өткеннен кейін осы таза сап алтындай жақсы әулетіміз болсын деп жаңағы ниет қылып өзін тура жолға салған азамат болса, әлбетте бұл құптар іс, ондай өмірде бар дегенде мен сенемін. Жәкеңді бір ауыз қолдайын, жақсы айттыңыз ғой. Тектілікті өзі де бастауға бола ма деп. Әлхамдулилла, мен еліміз тәуелсіз алғаннан кейін бәрімізге Құран, хадис, имандылық уағыздар келіп жатыр. Мұны соған сүйене отырып, өзі де бір текті бір артында із қалдыратындай жақсы бір қоғамда тұрмыз біз. Имандылықтың насихаты күнде бізге құлағымызға құйылып жатыр. Мүмкіндік бар оған. Қосымша сұрақ, тектілік ата-бабамыздан беріледі дегенімізбен ол жүрегі келе қалыптасып, нығайып, күшін енетін болып тұр ғой, дамытатын болсақ. Жалпы енді осы жерде бір ауыз сөз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ата тегіне қарағанда мына сияр кітаптарында пайғамбар алейхиссаламның өзінің туған әкесі Абдулла, оның Құрайштың ішінде Хашим әулетінен сол көшемі болған, Кағбаға еге болған бір жақсы әулеттен әкесі. Туған анасы Уахиб қызы Амина анамыз о да бір Құрайштың текті руынан деп айтатын еді. Сол қандай дінсіз қоғамда тұрса да жақсылығымен есте қалған. Және пайғамбар алейхиссаламның ең бірінші қасына ерген, ең бірінші иман келтірген Абу Бәкір Сыддиқ разиаллаһу анһу былай мысалға келтірсек, төрт халифта төрт жақсы бір белгі бар десек, соның бірі Сыддиқ. Және ол кісі бірнеше жерде өзі қайталайды, Абу Бәкір Сыддиқ, мен исламға дейін қаншама ел арақ ішіп жатса, тұқымым, әулетім арақ ішкен жоқ, әулетім зинаға бармапты дейді. Алла Тағала сондай таза затты Алланың пайғамбарының асына алып келген. Хадиша анамызды пайғамбарымызға қосып отыр. Түбінде тектілік, тазалық бір болықтан. Бұл енді мынау Ибрахим алейхиссаламда пайғамбарымыз саллаллаху алейхиссалам 27-28 атадан барып Ибрахим алейхиссаламға қосылады екен. Пайғамбардың легіне кіреді екен. Бұның бәрі енді бір тектілік. Жасыз айтқандай, тектілік қанмен де тәрбиемен де келеді, оны жоққа шығармайды. Ал жаңағы кіммен бірге жүр,
қандай ортада жүр, оның да әсері бар, қандай тәрбие көрді, екеуінің де бір белгілі бір пайызы бар деп айтуға болады. Жалпы қазаққа тексіз деген сөзді естуден артық қорлық болмаған дейді ғой. Бірақ кейде осы адамның бойындағы тектілік қасиеттерді жоятын бір факторлар болатын секілді. Осыны бір санамалап өтсеңіз. Кейде мынау қоғамға белгілі болған ілім менен, ғылым менен, жақсы әрекеттер менен, ерлік менен тұлғалардың ұрпақтары былай енді образдық тұрда айтқанда кейде ұсақталып кетіп жатады, майдаланып. Осындай көріністерге қатысты біз осы сұрақтарды қоямыз. Көрдіңіз бе? Ондай бар, өкінішке орай. Мен осындай құбылыстарды кейде мынау қоғамда байқаймын. Көбінесе әсіресе мынау кеңес дәуірінде мына өзіміздің ағаларымыз, аталарымыз, мына өзге ұлттан қыз алып, сол жаңа өзінің уызынан, ана сүтінен айырылып қалып, тілінен, тіл арқылы мәдениетінен айырылып қалып, жаңағы дүдәмал, мәңгүрт болып қалып, соның кейін жаңағы тектілігін жоғалтып ала ма деп мен осы күндер ойлаймын. Жақсы, рахмет. Алғаш хабарласың, сөйлеу көрмен бар екен. Алло, сәлеметсіздер ме? Аха, кеш жарық, тыңдап тұрмыз. Мен Шығыс Қазақстан, Семей қаласынан хабарласып тұрмын. Айтып жатырмыз ғой, мына біздің нақыш атамыз, ол сондай Құдайдан қорыққан, Құранды аударған, өзі көп сөйлемейтін, аузы сондай сабырлы адам болатын. Сол кісіден 10 бала бар. Сол 10 баланың бірде-біреуі сол кісіге ешқандай жағынан тартпағанына соған сұрақ қойғым келеді. Сол тектіліктегі мына қанмен берілетін нәрсе ме, жоқ әлде Алла Тағаланың өзінің адам баласына берген бір нығмет ме деп. Рахмет, Алла разы болсын, өте жақсы сұрақ. Енді жаңағы бірінші айтып кеткен бәкеңнің несін толықтырайын. Тектілікті жаңағы кетеретін нәрсенің ең біріншісі Алла Тағала шариғатта тыйым салған нәрселерге ұрыну, жаңағы зинақорлық, ара қорлық. Енді жасыратын жоқ, біз 70 жыл кеңестік дәуірде болдық қой. Дінімізден, тілімізден алыстадық. Содан бар мына қарындасым айтып атқандай, жақсы адамдардың ұрпақтары бір кеңестік дәуірдегі бір діннің уағызының төмен бір бәрі нәрсенің бұзылғыш нәрсесін орынып қалды да содан шыға алмай жатыр. Бірақ бәрібір ата-бабасының тегіндегі бір шығы жақсылық қалады. Және мен көп айта кететін нәрсе, мына үйленген уақытта жастарымызды шариғаттың некесімен үйлендіру. Жаңа тексіз деген сөзге некесіз деген сөзді қосқан баяды. Шариғатымызда зинадан туылған балаларды имамдыққа өткізбегенін. Қазір кезде бұл қанша мешіттер ашылып, дініміз неғып атса да кейбір жерлерде әлі мұсылмандық некеге жастардың өмірін бісмілімен бастау. Мысалы, Абай атамыз, береке. Абай атамызды, мысалы, анамыз сүт дәретсіз емізбеген дейді ғой. Дәретсіз емізбеген Құнанбай атамыздан Абай сияқты үлкен тұлға туды ғой. Сол атқандай аналардың балаларын емізіп атқанда бісмілләні айтуы, жүніптен таза болып емізуі, халал тамақ беруі, бұның бәрі бір тектілікті қолдайтын бір нәрсе иншалла. Аға, мынау қазақта айтады ғой, ештен кеш жақсы дейді. Енді жаңа сұрақ қойып жатыр. Атасы сондай бір абыройлы, сондай иманды кісі болып еді, 10 баласы да тартпады атасына дейді. Бірақ енді атасынан айтады ғой, жақсыдан жаман туса да, жаманнан жақсы туса да тартпай қоймас негізгі дейді. Атасы жақсы болсын, балалар міндетті түрде жақсы болады ғой. Демек әлде кеш емес қой. Жақсылық ерте кеш жоқ дейді. Бәрібір олар енді бұл қарындасы айтқандай, ол кісінің заманы бір болды да, қазіргі заман бір болды. Әгер ең негізгісі ұрлыққа, кісінің ақысын жеуге бармаса, ода бір тектілік. Келешекте өмірінің ақырында болсын, бір сәтінде болсын, олар бір ата-бабасы дегендегі жақсылыққа барады. Мәселен, жаңағы бұл жерде бір мысал айта кетуге бола ма? Мысал, Абу Ханифа рахматуллаһи алейхи тегін айтатын болсақ, бәрі білет бұны, мәшһүр. Абу Ханифа рахматуллаһи алейхи исламның үлкен 4 мектебінің басын ұстаған әйгілі дүниеде ғалым адамбыз. Сол кісінің әкесі Сәбит деген кісі үйленбеген бойдақ кезінде тақуалықпен өмір сүрген, ертеңгі дәрет намазын оқып болғаннан кейін арықта ағып келе жатқан бір алманы кішкентай байқамай тістеп қойып, кейін сол бұның егесі қайда, мен біреудің хақысын жедім деп соның егесін іздеген дейді. Алма бақтың егесін тауып барып, сіздің алмаңыздан суды ағып келе жатқан бір алма ғой, қараңыз енді. Соның өзіне мен кешіріңіз деген. Соңында алманың егесі, бақтың иесі қарап тұрып, кешірмеймін деген екен. Енді сөзінің аяғы алып келіп, менің көзі жоқ, соқыр, аяғы жоқ, ақсақ, тілі жоқ, мақау, сондай қолы жоқ, шолақ қызым бар, соған үйленесің. Сол кезде кешіремін деген. Ол енді қатты ойланады. Бүкіл өмірім сондай бір тұлып қызбен өте ме деп.
бірақ қиямет күндегі бір алманың сұрағын ойлайды да қайтадан келіп келістім дейді. Кейін айтқан уәделі уақытта келеді, неке қиылып қалыңдың ана үйде отыр дейді. Барат барса бір жайнаған қол-аяғы түзу сұлу қыз отыр. Сонда бұл қайтадан келіп, мен айтқан қызыңыз бұл емес дегенде, айналайын, сол саған айтқан қызым осы еді. Тілі жоқ деген ғайбат айтқан жоқ, қолы жоқ деген харам нәрсесі таған жоқ, аяқ жоқ деген харам жолға қадам басқан жоқ, көз жоқ харамға қараған жоқ. Сен қарап тұрмын, бір алмаға бола келіп, қорқып менен кешін тұрсын, саған өмірлік жар болуға лайық деген бақытты болыңдар деп батасын беріп, мен содан дүниеге Абу Ханифа рахматуллахи ғалым келген екен. Міне тектілік, тазалық, тақуалықтың бір нышаны бұл. Қай жақтан басталдыңыз ғой? Иә. Бағды аға, осы қазақ ұрпағын текті жерден қыз алған деген ғой. Осының себебі қандай? Мен бұған бір мысалмен бастайын, мына дін тарихындағы. Атақты Хазрет Омар халифа радиаллаху анху. Мына өзі қарапайым халықпен бірге өмір сүріп, патшамын деп бөлінбей, мүміндердің әміршісімін деп. Сол кешке таман сол елді мекендерді аралап, кедей кепшіктерге тамақ апарып жүреді екен. Сол бір күні қараса, бір анасы мен баласы қызы кешке таман сөйлесіп жатыр екен. Сөйтсе, қызы жаңағы сүт алып, анасы жинап береді екен, ертеңгісін сүтті сатып, жаңағы кешке түскен пайдасын анасына тапсырып жатыр екен сана. Сол кезде анасы айтады, Қазірет Омар жаңағы тыңдап тұрады. Ана дейді, балам ау дейді қызы, анасы, бүгінгі түскен түсім аз екен ғой пайда дейді. Анашым дейді, бүгін сүттің көлемі аз болды ғой күндегіден гөрі, сондықтан түсімі де аз дейді. Ай балам, олай болса ешкім байқамас еді ғой, кішкене су қоспадың ба дейді. Соны айтады, қызы бірден, анашым үйтуге болмайды ғой, Омар халифа тыйым салған ғой, болмайды ғой оны істеуге дейді. Сонда айтады, ешкім де байқамайды ғой, азамат қоссаң болатын еді ғой дейді. Сол кезде айтады, анашым мен оны істей алмаймын, себебі Алла көріп тұр дейді. Міне осы кезде Хазіреті Омар шешім қабылдап, өзінің ержетіп отқан ұлына сол қызды алып береді, келін қылып. Хазірет Омар бұны неге істеді? Неге істеді? Осы қыздан текті ұрпақтың шығатындығын, қандай қиын жетпей жатса да иманының бар екендігін көрдіңіз бе? Көріп, осы мына баламен екеуінің ортасынан шыққан ұрпақ иманды болады ғой, текті болады ғой деп. Шынында да тарихта осы некеден мықты-мықты ғалымдар, белгілі азаматтар дүниеге келді. Бұл сұрақ бағанағы өзіңіз алдында қойып кеткен сұрақ, мына байлық пен тектілік байланысты ма дегенге де келіп тұр. Сол заманда бүкіл мүміндердің әміршісі болып тұрған. Қазіреті Омардың өзі патша, былай айтқанда. Кедейдің сүт сатып күн көріп отқан әйел адамның қызын іштемеші жоқ былай. Өзінің баласын алып берді. Демек тектіліктің тағы қандай сипаттар шықты? Көркем мінез, тақуалық, адалдық, әділдік, имандылық. Сондай аға, қызды төрт түрлі сипатына қарап алады дейді. Осы хадисті бір тарқатып отырсаңыз. Жалпы шариғатымызда мына үйлену уағызында айтады, жігіт үйленетін уақытында келешек қалыңдығының төрт нәрсесіне себепкер болады. Сұлулығы, байлығы, нәсәбі дейді. Бұл жерде біз тектілік дейміз. Нәсәп пен тектілікті бөліп қарау керек. Нәсәбі ата-бабасының. Содан кейін барып имандылығы дейді. Бірінші жаңағы сұлулығы, байлығы, нәсәбі, содан кейін имандылығы. Осы төрт нәрсе себеп болады дейді. Ал кімде-кім сұлулығын таңдайтын болса, сұлулық кетеді дейді. Байлығын таңдайтын болса, ол тәкаппырлыққа кетеді, ода кетеді. Нәсәп болса, ол ата-бабаның істеген жақсылығы, дәрежесі ол жалғаспайды ұрпағына, ол жақсы болмаса. Одан кейін имандылығын таңдасаңыз, сіз сұлулықты да бәрін де содан табасыз дейді. Мына бұл жерде де өмірлік жарыңыздың сіз имандылығын таңдаңыз дейді. Сонда сіз өмір бақи бір Аллаға разы болып өтесіз дейді. Егер сіздің сөзіңізден түсіндіріміз, имандылығына қарап қызды таңдайтын болса, сұлулығы да, байлығы да, тектілігі де барлығы ішіне кіріп кететін болып тұр ғой. Жақсы, хабарласқан көрермен бар екен, рұқсат болса эфирге қоссақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Уағалейкумассалам. Бізде мынау мен айтып отқаным, айтайын дегенім, мынау бізде Қазақта бұрын тектілік күшті болған. Енді қазір шетелден мынау жаман пиғылды, жаман тәрбиелі адамдар көп келеді. Себебі өздеріне керек емес адамдар келеді ғой. Солардан біздің халық шамалы жаман қасиеттер үйреніп, арақ ішу деген сияқты сол көп несі бар, ықпалы бар болып, халықтың тектілігі, халықтың таза қасиеті шамалы жойылып баратыр. Соны тоқтатуға қандай жағдай бар?
соны билейин деп өзім. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Жаңа бұл қарындасымыз жақсы айтып отыр. Бұл қазір біздің қоғам тәуелсіздік алғаннан кейін біздің барлық жағынан есігіміз ашылды ғой. Бір халықтың бір мақалы бар екен, үлкен халықтың. Агар терезеңізді ашып, ауа кірсін десеңіз, ауамен бірге шаң да кіруі мүмкін деген еді. Сол айтқанда енді еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін экономикалық барлық жағына есік ашылды ғой. Енді ол келген мемлекетте заңдылық, жаңағы әртүрлі ұлттың, әртүрлі ағымның келуі. Бірақ бұл жерде бір нәрсе, өзіміздің мына отбасылық тәрбиені күшейту. Ішкі иммунитет дейсіз ғой. Иә, балалардың былайша айтқанда ішкі имани иммунитетін күшейту. Олардың жүрегіне ешнәрсеге тоқтамайтын, ешнәрсеге еліктемейтін мына отбасындағы имани патриоттық адалдық тәрбиені жиі-жиі қайталап жастайынан берсе, ол қай жерде болсын, қай нәрсеге болсын, шынын айтқанда еліктемейді. Тіл мәселесі, ана тіліміз қазір жуарланып бара жатыр, дініміз дейміз, басқа дейміз. Ең басты нәрсе, адам бірінші өзі намазды, иманды, тақва болып, отбасынан соны талап қойып отырса. Және мен көп жерде айтам, мына тәрбие сағаты деген болады, отбасында аптасында ең аз дегенде бір рет, екі рет тәрбие сағаты болса. Сен не істедің, сен не қойдың, сен не қылдың, намазыңды не қылдың, қанша Құран үйрендің, кімге жақсылық істедің, кімнің көңілін сұрадың, не қылдың деген сияқты. Осындай бір отбасылық тәрбие, имани тәрбие, адамгершілік тәрбие көп біздерге өмірімізге бағыт беретін нәрсе. Осы жасы ұлғайып кетсе де бере беру керек, жас балаларға да бере беру керек. Осы нәрсе бізге мынау қатай айтады ғой, анау ұяда не көрсең ұшқанда соны аласың дейді. Қандай қиындық болсын, ол мән бермейді. Үйінен алған тәрбие. Біз осыған қатты мән беруіміз керек. Сұрақты қоса кетсем, кешіріңіз. Мынау Валентин күні деген келе жатыр, иә? Мынау ақпан айында болады, әсіресе ғашықтар күні деп жатады. Былай қарасаңыз, қазаққа үш қайнаса сорпасы қосылмайтын мереке ғой. Бірақ соны кей жастар тойлап жатады. Бұл былайша айтқанда біздің тектілігімізге жасалып жатқан бір шабуыл сияқты көрінеді кейде. Енді ол былай Валентин дегенге жаңағы мейрамына қарасақ, біздің былайша айтқанда дінімізде де жоқ нәрсе, қазақтың дәстүрінде, тарихында жоқ. Мынау зиялыларымыз, кейбір мына әдебиетшілеріміз ол ана махаббат күні біз оның орнына бір альтернатив қояйық деп жатыр. Оған да мен қатты келіспеймін. Ол жаңағы Валентин күні дегеннен бәріміз аулақ болуымыз керек. Біздің ата бабаларымыз арғы бір 70 жылға шегінсек, Валентин күнін өткізбей ақ әжелеріміз, апаларымыз қосылып батыр ана болып осыншама ұрпақ көріп кетті ғой, біз солардан не күлген алмаймыз. Ол Валентин күні бізге жаманшылықтан басқа ешнәрсе үйретпейді. Атақты ғұлама мәзхабиесі ұстазымыз Әбу Ханифа қазіреті бір күні отырса, көп жылдар қазы болды ғой енді, бір азамат келіп сол замандағы, қазы имам, мына сізге Алла разы болсын, маған айтыңызшы, сізді ел айтушы еді, өзімнің де көзім жетті, сіз өте әдепті адам екенсіз. Менің осы сіздің әдебіңізге мына ғашық болдым. Осы мен де осы әдепті үйренуге құлшынып отырмын. Айтыңызшы, осы кімнен үйренсем екен осы әдепті деп. Кімнен сіз үйрендіңіз деп. Сонда ол кісі жауап берген екен дейді. Мен әдепті әдепсіздерге қарап үйрендім. Көрдіңіз бе? Мына жаңағы айтып отқан өзінің иммунитеті деп. Мынау неғұрлым қоғамнан сырттан келіп отқан. Дұрыс. Мына есігімізді аштық. Әр ұлттың жаңағы салты басқа, иті қара қасқа дейді қазақ. Сондықтан мына өзіміздің діліміз, дініміз мықты болу керек. Иммунитетіміз күшті болақ. Салт дәстүріміз бен жаңағы ділімізден таймауымыз керек. Тек осылай ғана мына жаһандану деген үлкен үдеріс жүріп жатыр. Біз кезінде әлі де бұл мәселе әлеуметтік, мына қазақ ретінде, ұлт ретінде жоғалып кетпейміз бе? Мынау әлемде аз ғана сан жағынан аз ұлт ішінде жаңағы еріп жаңағы жоғалып кетпейміз бе деген нәрсе кезінде туды. Мынау ғасырлардың тоғысында, бүгінде бар. Сондықтан қазақ қазақ болу үшін, мынау салтымызды, тегімізді сақтау үшін, мына өзіміздің иманымызды күшейтіп, текті екенімізді ұмытпай, әр ұрпақ, әр отбасы үйінде жұмыс жасау керек. Өте жақсы. Енді тәуелсіздік алған жылдардан бері қарай отырсақ, мешіттеріміздің саны өсті. Иә? 2500-ден асты. Мешіттеріміз қазір барсаңыз жастарға толы. Енді осылардың өзі еліміздегі сол тектілік тегеуріні қайтадан сол имаммен бізге келе жатқан сияқты. Осыған біз Аллаға шүкір деуіміз керек шығар. Кешегі елбасының жолдауында да мына біз дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылуымыз керек, қуатты ел болуымыз керек, жастарға көп үміт артам деген сөзінің өзінде де осы тектілік жатыр деп айта алатын шығармыз. Тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен, эфирге қоссақ. Қазір қоғамымызда
жалпы бұқаралық ақпарат құралдарында осы қазақ қыздарының қарындастарымыздың шетелдіктерге тұрмысқа шығуы жайлы көп айтылып жүр. Сол осы қыздарымыздың сол тексіздігінен шығып жатқан мәселе ма деп уайымдаймыз да. Соған сол қарындастарымызға осы қазақтың тектілігін сақтау керек екендігін, тұқымды бұзбау керек екендігін осы жерде отырған ағаларымыз, имам ұстаздарымыз насихат айтып өтсе екен. Рахмет аға, сұрағыңыз түсінікті. Қысқаша ғана жауап берсеңіз, жалпы қазақ қыздары қалай текті болу керек? Жалпы жаңағы намысты текті болу керек. Жаңа бұл кісі бауырымыз өте айтып жатыр, көп жерде мен осыны айтамын. Қазір енді қоғамда бізде демократия деп әркім өзі біледі, жеке адамның өз ісі ғой дейді. Осы қыздарымыздың неше түрлі жағдаймен шетелге барып оқып басқа ұлттарға үйленіп қалып қалуына бір жағы ішіміз ауырады. Дұрыс, жаңа бұл кісі үлкен бір мәселені қозғап отыр. Әлгі өзің өлтірмейді жат жарылқамайды деп халқымызда бір сөз бар ғой. Ол әп әдемі сұлу қыздарымыз білім алып басқа ұлтты көбейтіп жатыр, басқа ұлттың дәстүріне кіріп кетіп жатыр. Оны отыраға мақтап, ой бай екен, жақсы тұрады екен, адамгершілігі бар екен, бізге тасып берді деп мақтап отырамыз, бәрібір ол бізден кетті деген сөз. Қандай да болсын, пайғамбар алейхиссалам айтқан ғой, сіздерге қап қара әйел туатын әйел болса, қап қара әйел саған ең жақсы әйел деген, тумайтын сұлу әйелден деген. Сол айтқандай бізге ол жалтыраған басқа ұлттан көрі қарадымалақ өзіміздің ислам дінін ұстанған бауырларымыз мың есе артық деймін. Осыған кейбір отбасында бұл болған болса намыстанбасын, ренжімесін, бірақ осыған біз қайта қарауға тура келдік. Қыздарымыз атысты қарамасақ дейсіз. Иә, осыған бір ойланып қарайықшы. Жақсы, түсінікті. Сондай ақ желісін ғасырларда жел үзбеген тарих пен тағылымды егіз көрем. Кешегі Кенен Сара тұлпарына доңыздың басқан шөбін жегізбеген, тектілік үлгісінде Зере әжеміз Құнанбайды дәретсіз емізбеген, атаның бойындағы тазалықтан Абай туды тектілік негізбенен деп Мұхамеджан Тазабеков ақын ағамыз жырлаған ғой. Зере анамыздың бойындағы имандылық, тазалық сынды сипаттар қазақ халқына Құнанбай секілді тұлғаны алып келді қарап отырсақ. Ал өз кезегінде Құнанбай Абай сынды данышпанды халыққа сыйлады. Осының өзі тектілік емес пе аға? Бұл өте дұрыс айтып отырсың. Мен бұған тағы да қосарым, жалпы міне атақта Қаракерей Қабанбай қазақтың батыры атаңызға айналған, ол кісіден қандай сөз қалды ерлігінен басқа? Мен мына қазақтың, мына Құдайдың қасиетті қара жерін дәретсіз баспаймын деген. Мінекейіңіз, үнемі дәретпен жүрген, тақуа болған, иманы күшті болған, алла аузынан түспеген мына қазақ иманды халық, текті халық бисмиллахиррахманиррахим деп тамағын бастайды, алла деп сөйлейді. Балам, бала күнде әжеміз, атамыз айтатын, мен ананы бүйтемді сай балам алла қаласа деп айтты дейді. Алласыз асын ішпеген, алласыз бір амал жасамаған иманды халық едік, текті едік. Текті деген осы. Сондықтан мына аллаға шүкір дініміз келді, мына елбасымыздың мына ел құрып, мына қазір алланың кеңдігі, мынау көк байрағымыз желбіреп, не істе дейміз қолымызда. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, жастар мешіттеріміз толы жастар келіп жатыр, шүкір алла, біз қуанамыз. Осы көрініске көріп біз ойлаймыз, мына ұрпағымыз бізден де имандылау болады, тектілігі күшейеді ғой. Мына біздің алдымыздағы мына екі үш қана ұрпақ болғанда. Осы ретте тағы бір телефон қоңырауын эфирге қоссақ. Рұқсат болса бір өзім пікірімді айтайын деп едім, үлкен кісімін. Ана ретінде біздің ұрпағымызға ешқандай ештеңеден қорқатын жай болмайды. Біздің ұлдарымыз иманды болса, қыздарымыз иманды болса, иманның ішінде бәрі де бол. Ер балаларымыз иманды болып, ер азамат, бұрынғы ер азамат сияқты болса, қыздарымыз бұрынғы қыздар сияқты болып иманды болса, біз бәрін де жеңеміз. Айналамыздан қандай жамандық келмесін, иншалла біздің даналық халқымыз бұрынғы тектілігімізге бәріне келеміз. Жақсы, алла разы болсын сізге осындай жақсы пікіріңізге. Енді қарап отырсақ, бағанан бері айтқан сөздеріміздің төркіні, түйіні тектілікті байлап тұратын темір қазық ол иман екен. Дұрыс па? Сол сияқты тағы мынандай бір жақсы тұжырымдар шығып отыр. Тәуелсіз елдің қуаттылығы тегеуріні тектілікпен өлшенеді дейді. Тектілік көркем мінездің кемеліне жеткендігінің белгісі. Тектілікті байлап тұратын темір қазық иман деп айттық. Жақсы әкенің атағы жаман балаға 40 жыл азық болады дейді.
осыларға да бір ой қосып отырсаңыздар. Енді осыны біз көп айтамыз. Алхамдулилла, еліміздің тәуелсіздік алғанына міне 25 жыл болды. Бәріміз қуанып Аллаға шүкір деп отырмыз. Осының ұзақ болуын түсінген адамға ұзақ болуын сұрап отырмыз. Енді келешегіміздің, еліміздің келешегін біз ертеңін намазды, иманды, қайырымды, үлкенді сыйлайтын, ата-анасын құрметтейтін, еңбекқор білімді ұрпақпен көргіміз келеді. Еліміздің еркені арақ ішетіндермен, нашақорлармен, бейнамаздармен, зинақорлармен болмайды. Осы жағына бәріміз қоғам болып атсалсақ, сонда егер біздің ұрпағымыз осы жағаға айтқан имандылықта ту етсе өзіне, адалдықты, үлкенді сыйлау, ата-ананы сыйлау, еңбекқор, білімді болу, зинадан, арақтан, ұрлықтан өзін ұстаған бір адал азамат болып тәрбиеленсе, еліміздің келешегі ұзақ жасай береді, жасай береді деп ойлаймын иншалла. Соны Алладан тілеп те жатырмыз. Жақсы. Мынау шет мемлекеттерді аралаған кезде бір байқағанымыз, жастармен кездескен кезде олардың әрқайсысының бойында осы оқуды бітірсем, тәжірибе жинасам, толсам, болсам, елге барып қызмет етемін. Елімнің өркендеуі үшін барлық күш-жігерімді, күш-қайратымды салам дейді. Осының өзінде бір патриоттық, бір тектіліктен туындап тұрған сияқты болып көрінді бізге. Тағы бір көрерменге кезек берсек. Сұрағым былай еді. Бір қыздың жас кезінде ата-анасы ажырасып қайтып қосылғанда, енді ол тектілікке қандай әсері бар? Яғни бұл болашақта жақсы иманды жар болуға әсерін тек. Сұрақ түсінді ғой. Енді мына пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам хадисі бар ғой. Иза мата ибну адам инқата амалуху. Адам баласы дүниеден өткенде барлық амалы тоқтайды. Илля мин саласин дейді. Үш нәрсе тоқтамайды дейді. Бұл кісіге қосымша жағы, яғни садақатын жариятын дейді, тоқтамайтын садақа, әлгі мешіт салу, медресе салу, бірақ Алланың ризалығы үшін жол салу, көпір салу, құдық қазу, бау-бақша орнату, мына осы жетімхана салу. Екінші ilmin intafa'u bihi, яғни халық пайда көретін бір жақсы ілімнің көзін ашса, ямаса уалядин салихин яду лаху, жақсы ұрпақ қалдырса, үлкенді сыйлайтын, арақ ішпейтін, темекі тартпайтын, бес уақыт намазын оқитын, қайырымды, мейірімді, білімді саналы ұрпақ қалдырса, соның дұғасы. Осы үш нәрсе адамның артынан тоқтамай іздеп барады депті. Мен бұл кісіге қосымша, енді адамның дүниеде екі ақ мақсаты болады, мен өзім ойлаймын. Біріншісі, ахиретке қандай амал алып баратырмын мен, және артыма қандай ұрпақ қалдырып баратырмын деген, осы нәрсе жүректен кетпесе, уайым болу керек десе, осы жүректен кетпесе біздің көп нәрсеміз дұрыс болар еді. Алдыма не амал алып баратырмын ахиретке, және артыма қандай ұрпақ қалдырып баратырмын деп адам бір қатты ойланып, осыны ойында қатты ұстап жүрсе, бұл адамның өмірінде көп жақсылық болар еді деп ойлаймын. Бағдат аға, өзіңіз мынау Қазжол ғылыми зерттеу институтында жұмыс жасайсыз. Осы жол саласын зерттеуге, оның сапасын зерттеуге қаншама күш қайраттарыңызды жұмсап жүрсіздер ғой. Мына универсиада өткізіп жатырмыз. Енді Құдай қаласа бірнеше айдан кейін экспо өткіземіз. Соған қаншама жолдар салып жатсыздар. Жалпы осы жолды ластамау, жолға да бір үлкен құптылықпен, жауапкершілікпен қарауда сол бір тектіліктің белгісі сияқты аға. Осыны бір пікір қосыңыз. Бірінші пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уассалам мәшһүр хадисінде белгілі мына қасиетті құрылыстар салғандар дейді, ол жәннатқа баратындар дейді. Алла тағаланың разылығы үшін сол қасиетті құрылыстардың санында мына мектеп, медресе, құдық, көпір жолды аталады. Бұл бір жария садақа ғой жаңағы. Жария садақа міне. Бұл жолдың қасиеттілігі. Екінші мәселе, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам тағы бір хадисінде, егер дейді сіз жолда болсаңыз, жолдың үстінде дейді, онда жол ақысын төлеңіз дейді. Ал жол ақысы деген не? Сіз жолдың үстінде әдеп сақтаңыз, мәдениеттілік көрсетіңіз, айқайлап сөйлемеңіз, жолға түкірмеңіз, алабыңызды таза ұстаңыз дейді. Өзгелердің жүруіне бөгет жасамаңыз. Бұдан қандай ой астарында бір? Бұл жол деген қоғамдық дүние. Көрдіңіз ба? Қоғамның, Алла қоғамға берген нығметі. Сондықтан сіз оған өте жауапкершілікпен қараңыз. Сол жолда отырып алып әдепсіздік танытып, сіз үлкен күнәге тап болуыңыз мүмкін. Өте жақсы. Тағы бір хабарласқан телекөрермен бар. Ассалаумағалейкум. Тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатух. Уалейкум ассалам. Менің сол бүгінгі мына тақырыптарыңыз маған бір сондай бір керемет ұнап жатыр. Мысалға алтын енді тексіздер мәселесі бойынша алтын, мысалы енді қазақтар айтады ғой, бесігіңді түзе деп. Қазір енді менің ойымша сол көп тексіздікті көрсетіп жатқан, тексіздікті білдіріп жатырған сол батыстың мәдениеті сияқты да менің ойымша. Соған байланысты менің ойымша қазір эфир түзелсе сол халық түзеледі ғой деп ойлаймын. Мысалға асыл арна деген сияқты каналдар,
мысалға қазір газеттерде шығып жатыр ислам өркениеті, сондай газеттерді оқыса мен ойлаймын өзіміздің халқымыз түзеледі дегенше. Алла разы болсын пікіріңізге, көп рахмет. Қосымша бауырымыз айтайын дегенмін. Ел боламын десең бесігіңді түсе дейді ғой, Мұхтар өз. Иә, мәселен мынау ат міндік қой бала кезімізде. Сол атта жүген болады. Не болады? Шылбыр болады. Қандай енді асауат белгілі. Ал енді қандай жуасат болсын, шылбыр жүген болмаса, ауыздық болмаса, ол сізге бағынбайды. Мына дүниеде тәрбие деген, имани тәрбие деген сол тура бір атқа мініп келе жатқан адамның тартып отқан жүгені ауыздық сияқты. Біз әгер соны кішкене жіберсек, көп нәрседен айырылып қаламыз. Сондықтан имани, ислами, дәстүрлі тәрбие болса, аттың аузындағы жүген сияқты қолымызда берік болса, біз пендеміз. Жас адамдардың өмірлік тәжірибесі болмайды. Қателесуі мүмкін. Сонда үлкендер соған сөзімен де ақылымен де мына үлкен ағаларымыз бір жақсы бір бағыт беріп отса, айтады ғой пайғамбар алейхиссалам, үлкендерді сыйламаған жастарға мейірім танытпаған бізден емес деп. Осы тәрбиенің тізгінін кішкене мықты қолымызда ұстасақ деп ойлаймын. Бұл жерде қоса кететін нәрсе, мынау ғұламалардың көбісі айтып кеткен, мына әке дейді, балаға баласына қалдыратын ең үлкен құндылық баға жетпес, бұл асыл тәрбие деген. Міне, одан үлкен алтын алмас жоқ. Қандай керемет. Мұра мирас жоқ. Мұра, одан үлкен мирас мұра жоқ. Сондай ақ сөздеріңізге тұздық ретінде қазақта осы тектілікке байланысты талай жақсы сөздер қалған. Онда көрермендеріміз білетін шығар, білсе еске түсіріп отырғанда дұрыс шығар деген үмітпен бірнеше мақалды оқып өтсек. Алма сабағынан алыс түспейді дейді. Түбіне қарай бұтағы, тегіне қарай ұрпағы. Тектен нәр алған тозбайды. Тұлпардың тұяғы сұңқардың қияғы. Тегінде бар тектілік, тектілік тұқым қуады. Асылдың қиығы, тектінің тұяғы, жақсының сөзі, асылдың сынығы деген үлгіден келе жатқан қаншама нақыл сөздер бар. Осы ретте мен бірінші осы жерде бір айта кететін нәрсе, кейбір отбасына қарасаң, иә, кеңестік дәуірде ата-анасы қызмет істеді, ішімдікке берілді, бірақ тәрбие не отбасылы болды. Бір адам намазға келсе, имандылыққа келсе, бұның әкесі арақ ішіп жүрген, бұның әсі пәлен деп бір жақсылыққа бет бұрған адамды ата-анасынан болса бір тегіне бола тақ кінәламау керек. Бұл пәленшенің баласы ғой деп. Ал әркім өзіне жауап береді. Осы жағында бір ескерейікші. Мен осыны көп жерде айтамын. Иә. Жаманнан да жақсы болады. Нәрсе мына дінімізде жаңағы иманға келіп, намаз оқып келген адамның көпшілік біле бермейді. Мысалы, егер бір адам мұсылман, ондай арамызда көп, мына қазақ қоғамында, халқымызда иманға келіп намаз оқитын болса, сол иманға келіп намаз оқығанға дейінгі амалдарының бәрі, күнәсінің бәрі сауапқа айналып кетеді. Қандай керемет. Алла Тағала оны кешіреді. Иә. Және дейді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам, мына кешіріліп қойған күнәңді еске салма, қайтадан күнәға айналады. Міне, ұмыту керек. Жариялама дейді ғой. Жариялама керек. Жақсылық жаманшылықты жуып кетіреді дейді. 90 ауыз сөзін тоқтай түйіндейді ғой. Мына тектілікті айттық. Тектілікке ұрынбаудың себептерін айттық. Енді әрбір адам өзінің отбасында, жаңа ағамыз айтып кетті ғой, күнде тәрбие сағаттарын жүргізу керек деген секілді, әрбір адам өзінің отбасында, өзінің ағайын туыстарының арасында халқына қандай ізгі насихаттар айтып жүру керек, осымен хабарды қорытсақ. Аха, аға, өзіңіз онда бастаңыз. Біз енді Аллаға шүкір, біздің араласатын ортамыз имандылардың ортасы. Өзім көп жылдық ұстаздық кәсіппен айналыстым. Шәкірт келген шәкірттер білім алсам деп келеді. Сондықтан енді жалпы қай жерде болса да мен осы білгенімді бөлісуге тырысып тұрамын. Кейде осы отбасында отырып балаларыма айтамын. Балаларым қазір маған әбден үйреніп алды. Бала күннен үйреттік балаларды. Кейде көңіліне ұнамай жатса, оның өзінде мен айтамын, балаларым кешіріңдер. Мен әкемін. Мен айтуға білгенімді айтуым керекпін. Мүмкін сендердің бүгін түсініктерің, саналарың жетпей жатқан шығар. Бірақ ертең осыған разы боласыңдар деп. Кезінде әжем марқұм сондай адам еді. Сіз мен айтушы едім бала күнімде. Әже, сіз маған қайта-қайта бір нәрсені айта бересіз ғой. Неге деп? Сонда маған кішкене мейіріммен күліп, маңдайымнан сипап, бетімнен сипап, ай балам, қарағым, айналайын, аман бол. Мен жаныңда болайын, болмасын, құлағыңда қалсын деп жатырмын ғой деп. Қалады екен. Қандай осы мына Алла Тағала нәсіп етіп жарты ғасыр өмір сүрдім. Осы әжемнің сол кездегі айтқандары бүгінге дейін құлағымда тұр. Неткен керемет. Кейде мен ойлаймын, осы мына жастарға, шәкірттерге біз
айтпаудан ұтылып жатамыз. Көңілі қалып қалама деп, көңілшектік танытып сол айтпаймыз. Осыдан көп зардап шегіп жатамыз ба деп ойлаймын. Айту керек. Аллаға шүкір. Құлағына құя беру керек дейсіз ғой, әйтеуір көкейінде қалады ғой. Құран Кәрімде аузы біллаһи күнтум хайра умматин деген аят бар, яғни сіздер үмметтің ең жақсысы болдыңыздар, неден жақсылыққа шақырдыңыздар, жаманшылыққа қайтарыңыздар, Аллаға сендіңіздер деген. Осы жақсылыққа шақыру, жаманшылықтан қайтару, әмір біл мағруф, әни нахи әніл мүлкар еш уақытта тоқтамау керек. Бұл кісі айтқанда кейде әйелің де бала шағаң қасында жүрген адамда бір қабылдамай ренжіп қалуы мүмкін, басқаның кім айтшы деуі мүмкін, бәрі оның санасында сол қалып қалады. Жақсы нәрсе тоқтамау керек, жаман нәрсе қандай қызықты болып тұрса да одан қашу керек. Ал жақсы нәрсе уақытша қиыншылық болғанмен жалғаса беру керек, жалғаса беру керек. Имандылық, адамгершілік тәрбие кішкентай болсын, аз болсын, көп болсын, тоқтамай жүре беру керек, жүре беру керек. Міне мен айттым, міне қазір істемей жатыр, ертең істемей жатыр демеу керек, айта беру керек. Бұл кісі айтқандай құлақта қалады. Мәселен бала кезімізде әкеміз былай имам болған жоқ, намаз оқыды, құран оқыды, намаз оқып отқанын талай көрдік әкеміздің. Өңкей имамдарды, ишандарды үйге шақыратын, қолына су құятынбыз, бізді отырғызып қойып солардың шариғатын тыңдататын, еңкейіп жүріп су құятынбыз, атқа мінгізетінбіз. Соның бәрі мен жүрегімде қалды, былайша айтқанда шыны керек. Алхамдулилла, сол мәселен содан кейін әкеміз ылғи мені қайтарып отты, мынау арақ бес жылдерге жібермейтін өз басымнан. Енді жастайымыздан оған бір болмай өстік, бірақ әкеме мың рахмет деймін, соның маған кейін міні пайдасы тиіп жатыр, алхамдулилла. Сондықтан да бұл жақсы насихатты аз болсын көп болсын қабылдаса да қабылдамаса да жүргізе беру керек. Жаман нәрседен дұрыс болмаса да қабылдамаса да қайтара беру керек. Ана жаманшылықтан қайтарудың үш түрлі жолы бар ғой дейді. Бірі қолмен күшпен қайтар, екінші сөзбен қайтар, ең болмағанда жақтарма дейді. Жүрекпен жақтармай тұру керек. Осы үш нәрсе бізде тоқтамаса иншалла қоғамда жақсылық. Өте жақсы. Ағалар, сізге көп рахмет айтамыз. Мына біріңіз имам ретінде, біріңіз ғылымның егесі ретінде сол тектіліктің бір үлгісін көрсетіп жастарға қанша жақсы пікір айттыңыздар. Тыңдайтын құлақ болса сіздерден алатын өнеге көп. Алла разы болсын. Құрметті телекөрермен, бүгін бізде тікелей эфирде болған Алматы қаласы Қалқыман екі мешітінің бас имамы Саттарқұл Сәтиұлы және техника ғылымының докторы профессор Бағдат Телтаев. Сонымен тектілік дегеніміз, сөзімізді қорытындыла келе, тектілік дегеніміз ол адамның бойындағы барлық қасиеттерінің жиынтығы екен. Тектілікті байлап тұратын темір қазық ол әлбетте иман, кіші пейілділік және адамгершілік. Осындай жақсы қасиеттерден айырылмайық. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.